Атырауда ауыл әкімдерінің сайлауалды жұмыстары қарқынды жүргізілуде. Үміткер әкімдерді тіркеу жұмыстары толыққанды аяқталып, үгіт-насихат жұмыстары басталды. Аталған жұмыс 14-ші шілдеде басталған болатын. Үгіт-насихат жұмыстарын бүгінде өңірімізде 62 кандидат жүргізіп жатыр. Бұл жұмыстар 24-ші шілдеге дейін жалғаспақ. Ал Қызылқоғада аудандағы сайлауалды жұмыстарға тоқталсақ, аудан бойынша тек Қызылқоғада ауылдық округінің әкімі сайланбақ. Жауапты мамандардың айтуынша, сайлауға 3 кандидат тіркеліп қатысып жатыр. Кандидат орта жасы 44 жасты құрайды. Кандидаттардың біреуі мемлекеттік қызметкер, екеуі бюджеттік саланың қызметкерлері. Учаскелік сайлау комиссиясында 5 адам құрамы толықтай жұмыс жасап жатыр қазір. Аудандық комиссияда 7 адамнан құралған комиссия құрамы толық. Бұл енді сайлаудың бұрынғыдан өзгешелігі, маңыздылығы енді бұл сайлауда халық жергілікті округтің халқы өзінің әкімін сайлауға тікелей араласады. Бұндағы мәселе халықты билікке араластыру, билікке тарту, өз ауылының проблемаларын өздері шешуге мүмкіндік жасау. Бұл сайлаудың кішкене артықшылығы. Сонымен бірге сайланған әкімнің дербестігі артады.